Адамдар мыңдаған жылдар бойы күн жүйесінің құпиясын шешуге тырысып келеді. Жер мен басқа ғаламшарлардың қозғалысы, күннің табиғаты, бармығы ежелден бері зерттеліп, қайсысы қайсының айналасында айналады деген сұрақ көп қойылған. Бұл бірегей тепе-теңдік пен энергияның көзі не? Мұның бәрі жаңа, мінсіз туынды секілді. Кәсіби түрде жасалған әдемі бір компьютерге ұқсайды. Біз көрінбейтін көрермендерміз. Бірақ ғаламшарлар бос кеңістікте ілініп тұрған жоқ. Олар металл тіректерге бекітілгендей жүйелі қозғалады. Ендеше сахнаның көрінбейтін жағына үңілейік. Егер осы ғажайып дәлдікпен дайындалған инженерлік механизмдер болмаса, бұл поэтикалық көріністе болмас еді. Ал енді түпнұсқасына келейік. Rock balancing, яғни тастарды теңестіріп қою өнері. Тастарды бірінің үстіне бірін қойып, тепе-теңдік сақтау табиғат спортының бір түрі. Бұл сағаттар бойы еңбекті қажет ететін іс. Әр тастың ауырлық ортасын дәл анықтау керек. Тепе-теңдік бірнеше секундқа орнауы мүмкін, бірақ оны ұзақ сақтау қиын. Жел мен басқа сыртқы факторлар бұл тепе-теңдікті бұзып жібереді. Демек, қозғалмайтын денелерде тепе-теңдік орнату оңайырақ. Ал қозғалыс пен жылдамдық кіріскенде, тепе-теңдікті сақтау айтарлықтай қиындайды. Күн жүйесіндегі тепе-теңдік дәл осы күрделі жағдайлардың нәтижесі. Мысалы, кішкентай магнитке жылдамдық беріп, оны үлкен магнитке жабыспай тұруға мәжбүр етуге болады. Бірақ бұл тепе-теңдік қанша уақыт сақталады? Физика заңдары ақыл мен күштің басқаруынсыз өздігінен тұрақты тепе-теңдік тудыра алмайды. Формулалар мен қозғалыс заңдары өздігінен бір-бірімен үйлескен шексіз тұрақты қозғалыс тізбегін жасай алмайды. Сол себепті сәттік тепе-теңдік уақытша ғана тепе-теңдік. Біз жиі тепе-теңдікте деп айтамыз. Бірақ егер ол ақылмен басқарылмаса, күш пен билікпен реттелмесе, мұндай тепе-теңдік ұзаққа созыла ма? Ұшқышсыз ұшақ қанша уақыт аспанда қалықтай алады? Ғалымдар күн жүйесінің шамамен 4,6 миллиард жыл бұрын пайда болғанын есептеген. Кездейсоқ орнаған тепе-теңдік бұзылып кетер еді. Алайда, күн мен ғаламшарлар арасындағы тамаша тепе-теңдік бүгінге дейін сақталып келеді.